Ассалаумағалейкум. Каспий мен қалай бөліп төлеу керектігін көрсетеміз. Осылай ашылған кезде міне бөліп төлеу 12 деп тұр мына жерде. Мына жер табылмайтын болса, міне бірінші QR, екінші хабарлама, үшінші жерді басамыз. Сосын міне бөліп төлеу 12 дегенді басамыз. Мына жерде көлік тауарлар дегенді таңдаймыз. Міне сол жағынан санағанда үшінші орында міне. Мынаны басамыз. Сосын мына аяқ жағында бөліп төлеуді рәсімдеу дегенді басамыз енді. Мына жерге өзіңізге керекті соманы жазасыз. 300 мың ба, 500 мың ба, соны жалғастыру дегенді басамыз, ары қарай сообщение келеді. Сосын тоштыруға тиісті сізден сұраған мәліметтердің бәрін дұрыс толтырасыз. Сосын өтінім бергеннен кейін бізге хабарласыңыз. Біз сізге басқалай сілтеме жібереміз. Төлемді соған жіберуге болады.